күпірді шүкірге жеңдіріп, қашанда қанағат қылатын қолындағы алаңсыз барға ағайын амансыздар ма? Тадыка 42 телеарнасында осы аптада ел арасында болған жайлы да жайсыз жаңалықтардың ұсағымен ірісін, бұрысымен дұрысын сарапқа салатын, қажет жерінде сынаққа да алатын бағдарлама аптатынсы және оның жүргізетін жұмысын бүгінгі таңда мен Жандос Хамза. Ертеңгі тарих ол бүгінгі жаңалық. Ендеше осы аптада тарихқа қосақтала кеткен оқиғалардың бірсыпырасына барлап қаралық. Нұрлы жол болашаққа бағыт. Осындай атпен елбасы кезекті жолдауын жолдады, халық қашанғысындай жолдауды қызу қолдады. 2050 жылы Орал қаласының халқы 500 мыңдай болуы мүмкін. Сол үшін қаланың көлемі үлкейтілуі тиіс. Бұл осы аптада облыстық мәслихат сессиясында талқыланған жұмыс. Шахарымызда 3000-нің үстінде халық алдағы қыста саяжайларда қоныстанып шығуға мәжбүр. Себеп қала орталығындағы пәтерлердің қымбаттығы мен отбасына түсер табыстың аздығы. Аймақтық Art Dance Би студиясы елордада өткен республикалық байқаудың бас жүлдесін қанжығаларына байлады. Жалпы ел халқы бұл аптада елбасымыздың кезекті болмағанмен өзекті жолдауына құлақтанды. Бұл жолы Нұрлы жол болашаққа бағыт атауын иемденген жолдауды Қазақстан халқы түгелдерлік төрт көздері түгел отырып теледидардан тыңдады. Сөз болмаса, іс жүзінде оқсамайтын емес, керісінше бір жолдауы бір жолдауына оқсамайтын елбасымыздың кезекті жолдауы да түсіне тыңдағанды тосындығымен таңғалдырды. Нұрлы жол деп ат айтып тұрғандай, батыс Қытай, батыс Европа бағытында салынып жатқан жолдың біраз бөлігі біздің елдің үстімен өтуі. Біздің елімізге біраз пайда келтіретінін атап өткен президентіміз алдағы дағдарысқа да қамсыз отырмауымыз керек деп бәрмақты істеп, үкіметке біраз тапсырмаларды үстеді. Жолдаудың өзектілігі осы болса, жолдаудан соңғы жағдайдың қызықтылығы саясат сахнасында тағы да ауыс-түйіс болудың ықтималдығында ана жолы айтып кеткеніміздей, осы жолы куә болдық сөзіміздің нысанаға дөп тигенімізге. Ауыс-түйіс болғанда бұл жолы бір-бірінің орнын алмастырғаны ғана емес, тарихи тағайындау болды. Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшы қызметіне тұңғыш рет әйел адам Гүлшара Әбдіқалықова келді. Ал іскер басшысы деп білетін Семейдегі Бердібек Сапарбаевты елбасы бұл жолы премьер-министрдің орынбасары етіп жіберді. Ал экс-премьер дегенде естеріңізге Серік Ахметов келіп отыр ма? Жоқ, ол емес. Даниал Ахметов Семей облысына әкім болып жіберілді. Бұл ауыс-түйістен нендей өзгеріс болатынын халық қалаулыларынан біздің тілшілеріміз білді. Ұлттық қордан алдағы 3 жылға бөлінетін 9 миллиард доллар, сондай-ақ елімізге келіп түсетін инвестицияларды қосқанда бас аяғы 24 миллиард доллар әлемдік дағдарыстың қаһарынан құтылуға жұмсалмақ. Өздеріңізге мәлім, мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Мәсімов үкіметіне келесі жылда атқаратын міндеттерін жүктеп берді. Депутаттардың айтуынша, бұл жолдауда 95% халықтың мүддесіне шешілетін мәселелер қамтылған. Қазіргі жолдарды, инфраструктуралардың бәрін қайтадан құру, оны қалпына келтіру. Одан кейін мынау тұрғын үй мәселесі бойынша жаңа жүйелі түрде қайрадан тұрғызу, мынау арендалық үйлерді тұрғызып, олардың алу мәселесін жеңілдеткендігі. Одан кейін мына энергетикаларды жүйелерді, энергетиканы қайтадан жандандыру мәселесі, орта және кіші бизнесті дамытуға жіберілетін қаражаттардың барлығы. Ал мәжілісмен Азат Перуашев жолдаудағы ең маңызды мәселе төменгі пайыздық көрсеткішпен берілетін баспана бағдарламасы болды дейді. Елбасымыз өте дұрыс кеше айтты. Мына ипотекалық несие деген бұл қалай болса да біз қалай айтсақ та бұл қалталы азаматтардың несі, азаматтарға арналған жол. Ал әлеуметтік жағдайы төмен, көп балалы семьяларға, жас семьяларға біз әрине басқа бір әдісімен табуымыз керек. Бұл деген мемлекеттік ақшасына салынған үйлерді жалға беру. Сол әдісімен арқылы ғана біз өзіміздің азаматтарымызды, осындай әлеуметтік жағдайы төмен азаматтарымызды тұрғын үймен қамти аламыз. Шұғыл жасалған жолдаудан соң елбасының жарлығымен бірқатар тағайындаулар орын алды. Шығыс Қазақстан облысының 2009 жылдың наурызынан бері басқарып келген әкім Бердібек Сапарбаев үкіметке қайта оралды. Бұл жолы Сапарбаев үкімет басшысының орынбасары лауазымына тағайындалды. Ол әлеуметтік саланы қадағалайтын болды. Ал осы міндетті атқарып келген Гүлшара Әбдіқалықова мемлекеттік хатшы қызметіне жайғасты. 50 жасты еңсеріп қалған Әбдіқалықова ханым мемлекеттік хатшы лауазымына тағайындалған алғашқы әйел ел тарихында. Ал Шығыс Қазақстан өңірін Даниал Ахметов басқаратын болды. Даниал Ахметов үшін
әкім қызметі таңсық емес. Ол Павлодар облысын басқарды. Одан соң үкімет басшысы болып, кейін лауазымын төмендеп, қорғаныс министрі міндетін атқарды. 2009 жылы Ахметов билік саласынан кетіп, 2012 жылы Еуразиялық экономикалық комиссияның энергетика және инфрақұрылым жөніндегі алқа мүшесі болды. Енді Даниал Ахметов билікке қайта оралды. Биліктегі ауыз түйіс жайында бірқатар депутаттардың пікірін білгіміз келіп еді. Неге екені белгісіз, халық қалаулары ат тонын ала қашты. Білмеймін, қызықпаған екен. Білмеген екен, қызықпаған екен. Мен немді айтам сендер? Просто массив байланысты деді, жолдаумен байланысты. Жоқ, мен айттым ба? Жоқ, біз менің сұраған әйел адам бірінші рет бізге. Сен басқа адамға сұрақ қойшы, айттың ғой саған. Жақсы. Ренжімейсіз. Әсел Мәбілдин Ғанзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Халық қалаулылары демекші, халық қалаулысы Ақжол партиясының серкесі Азат Тұрлыбекұлы, бас банкер Қайрат Келімбетовтің теңге девальвацияға шырамайды деген мәлімдемесіне күмән келтірді. Шүбә сірә тегіннен тегін тумаса керек. Жыл басындағы девальвация алдында да бас банкер девальвация болмайды деп еді. Бірақ теңге екінші күні құлдырады. Ал бұндай бас банкерге сенім қайдан туады? Ақжолды кәсіпкерлер партиясы деп есептейтін перу ашып, сонымен қоса шағын және орта бизнес тексеруге жасалған мораторий тағы да бір ұзартылса деген елбасымызға өтінішінде іркіп қалмады. Себебі перу ашыптың пікірінше мораторий біткен күні мыңдаған мемлекеттік мекемелер мен органдар тағы да бизнес өкілдеріне бас салып қасқырдай талауға алады. Тақырыпты толығырақ астаналық тілшіміз Әсел Мәбілдинова тарқатады. Күні кеше парламент депутаттары мұнай бағасы мен көрші ресей рублінің төмендеуінен теңге тағы да құлдырауы мүмкін. Ұлттық банк бұл жағдайда жасырып қалмай халыққа алдын ала хабарлауы тиіс деп дүрліккенді. Алайда бас банкер Келімбетов жақындағаны алдағы үш жылда теңге құнсызданбайды деген тауда уәдесін бергені тағы бар. Бұл орайда халық арасында сенім жоғалды. Ал Азат Перуашев ұлттық қордан алдағы үш жылға ел экономикасын дамыту үшін бөлініп отырған 9 миллиард доллар теңгенің құлдырауына жол бермейді деп сенеді. Ең бастысы халық қазынасынан бөлінген бұл қаражат орта жолда қолды болмай халық игілігіне дұрыс жұмсалса әрине. Депутат Перуашев та лауазымды тұлғаларға сене қоймайды. Келімбетовке сенемін бе, сенбеймін бе? Әрине, бұлай десек, біздің кейбір лауазымды азаматтарымызға сену деген қиын. Егер ол, мысалы, біресе девальвация болмайды деп жарияласа, ал келесі күні немесе 2-3 күннен кейін дәл өзі жауап беретін саласындағы бұнандай оқиға бола тұрса, әрине, сену деген қиын. Бірақ бұл жерде біз бір адамның сөзіне емес, бұлай сілтеме жасап. Бұл жалпы экономикалық осындай үрдістеріне қарауымыз керек. Жыл соңында бизнесті тексеруге жарияланған мораторийдің мерзімі аяқталады. Сәлде болса сансыз тексеруден босаған шағын және орта бизнестің осы арада еңсесін көтеріп алуына мүмкіндік туды. Дегенмен мораторий аяқталысымен ақ құзырлы органдар қолына туын ұстап тексеруін бастайды. Мәжіліс депутатының айтуынша бүгінде ел бизнесін тиісті деңгейге дейін дамыту үшін заңнамалық тұрғыдан қолдау қажет әлі. Сол себепті ақжолдықтар жыл соңында мерзімі аяқталған отырған бизнесті тексеруге мораторий жариялауды жалғастыруды сұраймыз деп отыр. Тексеру де тексеру. Түрлі тексерушілер, түрлі бақылау органдар келіп, біздің кәсіпкерлерімізге әсіресе шағын және орта бизнеске маза бермей, оларды кейде жемқорлыққа, парақорлыққа да итеріп отырған. Бизнес жағдайын жақсарту туралы заң жобасы бар. Жақында кәсіпкерлік кодексті біз күтіп отырмыз. Яғни бұл мәселелер шешілу керек. Ал егер заңдарымызды қабылдамасақ, әрине сол мораторийді мүмкін жалғастыруға керек болады да. Әсел Мәбілдин, Ғанзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Елбасымыз айтатын 2050 жылға таман осы Орал қаласының халқы қазіргі 300 мыңнан жарты миллионға дейін артады. Бұл мәліметті бізге осы аптада Батыс Қазақстан облыстық мәслихат сессиясында өткен сессия төрағасы айтады. Бұл болжамды кім айтса да сенуге болады. Себебі бүгінгі қарқынмен қаламыз өсе берсе жарты миллион емес, бұйырса 1 миллионның үстіне шығып, шахар мегаполиске де айналады. Халық санының көбейгені жақсы, бірақ бүгінгі қаламыздың өзінде миллион түгелі жарты миллион адамға жүрер жол жоқ, тұрар тұрғын үйде тапшы. Сол үшінде, яғни қаланың бас жоспарын жасап, шахарды кеңейту үшінде қала өңір басшысымен өзара келісімде бас жоспар дайындалады. Осы аптада облыстық сессия отырысында депутаттар қаланың осы жайын қарады.
Жаңа бас жоспарда шахарымыздың солтүстік шығыс бөлігі ұлғайып, орталық аудандармен көліктік қатынау, инженерлік желілермен қамтылу жүйесі жоғарғы деңгейде қалыптастырылады. Анығырақ айтар болсақ, қаланың Зеленов ауданы бағытындағы жайық пен шаған өзендерінің аралығын дамытуға ерекше көңіл бөлінбек. Басты жобалау белдігінде Әбілқайыр хан даңғылын көп қабатты үйлердің құрылысымен оңтүстікке қарай ұзарту қарастырылған. Бұрынғы ескірген үйлерді орнына биік қабатты үйлер салу ауыстырылып, сосын мынау көптеген жерлерде мына автомобиль тығырығы болып қалатын жерлерге путепровод дейміз ғой, машиналарды соның өткізу, кеңейту сондай мәселелер қаралған. Енді мосттың саны біршама, Деркулден де өсетін, Шағаннан да өтетін мос, Жайықтан да тағы қосымша мос өтіледі. Сонда яқ Деркөл мен Зашаған кенттерінде облыс орталығының көрікті тұстары жалғасады. Барлық жаңа жер телімдері егерліп, тарихи маңызы бар ғимараттар сақталып қалынады. Сәулет пен қала құрылысы бөлімінің мәлімдеуінше бас жоспарға сәйкес елбасы бұйрығымен Орал, Атырау, Қарағанды қалалары, Алматы, Астана, Шымкент және Ақтөбе шаһарларынан кейінгі ірі облыс орталықтарына айналуы тиіс. Мәслихат сессиясында қаралған Орал қаласының бас жоспарында автокөлік жолдарын кеңейтіп, көп қабатты тұрғын үйлер санын арттыру жоспарланып отыр. Себебі 2050 жылға дейін облыс орталығының халқы 500 000-ға жетеді деп күтілуде. Ұзақ мерзімге жоспарланған стратегия қазіргі кезде үкіметте қаралу үстінде. 40 жылға жоқ уақытқа алдын ала құрылған жоспарда жасыл қалада саябақтар санын арттырып, автокөлік жолдары көлік нөпіріне тойтарыс бере алатындай талапқа икемделеді. Шаһарымызда басты күре жолдар бойынша және республикалық маңызды қатынастардың қолайлылығы үшін сақиналы 3 жол салынады. Қаламыз енді көркейіп жатыр, көркейе берсін, осыдан да көркейе берсін, жақсы зәулім-зәулім үйлер салынып жатыр. Енді біз басшымызға рахмет айтамыз, осындай жұмысы беделді болсын, жақсы болсын, жастарға жұмыс болсын. Бәжіне дендерің сау болсын, екінші жұмыс болсын. Жұмыс болмаса не керек оның қалан көркегенінен, солай емес пе? Біріншіден көбірек үйлер салыну керек шығар, например, көп адамдардың баспанасы жоқ. Сосын мына біздің қаламызда көптеген көшелер өте тар. Машиналар я бір бағытта жүреді, я бір-бірімен сыйыса алмай қақтығысып отыратын жағдайлар болады. Сосын тағы бір халыққа демалатын көп саяжайлар болса, парктер орысша айтқанда. Біздің қаламызда жалғыз ғана парк бар, бір мейрам бірдеме болатын болса, халықтың бәрі соған барады, сыйыспай отырады. Негізі қаланың бас жоспары 2005 жылы құрастырылған болатын, бірақ одан бері халық саны ұлғайып, қала да өсе түсті. Соған орай әлеуметтік сала, инженерлік желілер, еңбек нарығын дамыту мәселесі туындап, жоспарға біраз түзетулер мен өзгерістер енгізуге тура келіпті. Ген планның өзі қабылдануы 2 жылға созылды. 12 жылы біраз талқылаудан кейін бір мәслихат қабылдаған болатынды, бірақ көптеген ескертпелермен. Сол енді ескертпелер сол енгізіліп, осы жақын арада кері талқылауға түсті. Сонда тағы да 2 талқылаудан өтіп, координационный кеңес деген болады бізде. Координациялық үйлестіру кеңесінің үлкен талқылауынан, үлкен қызу талқылауынан кейін барып, сессия бұл мәселені қабылдады. Айта кетейік, бұдан бөлек шаһарымызды айнала қоршаған жайық өзені үстінен 2 көпір, шаған өзені арқылы 3 көпір салынады деген жоспар бар. Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравырев, арнайы апта тынысы үшін. Болашақты қайдам, мен бүгінгіні айтам. Бүгінгі күнде қаламызға сыймаған десек те болар, қарайған халық шаһар төңірегінде қысы жазы саяжайларды мекен етуде. Тек есеп бойынша, ал есепке тұрмайтындары қанша? Барлығы 3400 адам саяжайларда тұрақтап жатса, соның 71-і жүкті әйелдер, ал 714-і 5 жасқа толмаған сәбилер. Саяжай деген атынан ақ біле беріңіздер, саяжайлар жазда сая болғанмен қақаған қыста тірі жанға пана болатыны кем. Бірінің жылу өтегелі жарығы да жоқ, жарық жылу болмағасын паналағандардың айтар уәжі көп. Сақылдаған сарайызда саяжайды қыстаймыз деп отырған саяжайлықтардың жағдайын біздің тілшілеріміз беріп келген болатын. Саяжай аумағында тұрып жатқан адамдардың басым бөлігінің мұнда қоныстанғанына көп бола қоймаған, бірақ соңғы кезде олардың саны күрт артып отырғандығы байқалуда. Дәрігерлердің тіркеу қорытындысына сүйенсек, бүгінде 3395 адам саяжайда қыстап жатса, оның 71-і жүкті әйел, 700-ден астамы 5 жасқа да толмаған сәбилер. Олар үшін жедел жәрдем қызметін пайдалану үлкен қиындық тудырып отыр. Екі балам бар, екеуі де 22-ші мектепте оқиды.
Сол қиын, скорый келген еде жаң асынып кеш шығып жаңағыдай. Алып шығамыз баланда жаңағы асынып кеш шыққанда 20 кіші медикке бару үшін мектептен апту жүрмейді. Екінші емхана қарамағындағы бірінші, екінші және үшінші шаяжайлардың аумағы қазіргі таңда қыстаушылардың есебінен ұлғайып, бүтін бірнеше шағын ауданға пара-пар деңгейге жеткен, алайда ешқандай жағдай қарастырылмаған саяжайларға көгілдір отын толықтай жүргізілмеген. Сондықтан от шағып, жылынып астарын пісіруге мәжбүр мұндағылар. 6 жылдан бері тұрамын мен. 6 жыл қыстадым осында. Енді жедел жәрдем болғанда шақырамыз, ол уақытта жолға остановка шығу керек. Болмаса ана екінші дачныйға келеді, болмаса мына жерде поворотқа келеді. Сонда кішкене қиындықтар болады енді. Көшенің енді білмейді ғой енді. Сырттан келген кісілер көшенің аттары жоқ. Мына неде негізінде біздер Теточный көшесінде тұрамыз. Үй нөмірлері мен көше аттарының жоқтығы тек тұрғындарға ғана емес, жедел әрекет ету қызметкерлеріне де бөгет болып отыр. Соның салдарынан ауыр халдегі науқастарға кешігіп жетіп, уақытылы көмек көрсету мүмкіндігі төмендейді. Қар басып кетеді. Сол кездерде жаңа біз медицина қызметкерлер табу мәселелері қиындайды. Сол жұмысты жүргізу үшін тек қана жаңа үкіметтік органдардан без, ойлаймын, халықтың өзінде жауапкершілік болу керек. Жаңа да халықтарға айтып кеткендей, өздері жаңа үйлерінің қасына үйдің номерін және атағы или басқа жаңа опознавательный жаңа таблицаларын іліп, медицина көмегін жылдам жеткізу үшін балашағаларына жәрдем жасау керек деп ойлаймын. Тұрғындардың өздері тақтайшаға мекен жайларды іліп, белгі салуға құлықсыздық танытуда. Жаман айтпай жақсы жоқ демекші, бұл іске қоғамдық бірлестіктердің өздері назар аудармаса, қайғылы жағдай орын алмасына кім кепіл? Эльмира Рахмешова, Айболат Жақпар, Александр Гравреев, ТДК ХРГ телеарнасы. Құрметті телекөрермендер, бағдарламамыздың дәстүрі бойынша енді қаржылық шолу айдарымызда біздің де бүгін біраз айтарымыз бар. Бұл туралы әдеттегідей әріптесім һәм сарапшымыз Эльмира Рахмешовадан хабардар болыңыздар. Рахмет, жандос. Армысыздар, құрметті телекөрермендер. Иә, Эльмира, бірден бірге күннен күнге көршілес ресей рублінің құнсызданып бара жатқанынан хабардармыз. Бұдан біздің ел нендей зардап шегет, біз қандай пайда табамыз дейміз? Иә, жандос, шынында да апта басынан бері ресей рублінің құбылуы біздің аймаққа да өз әсерін тигізбей қоймады. Бұл жөнінде толығырақ алда тарқатып айтатын боламын. Сіздердің назарларыңызда апта ішіндегі экономикалық жаңалықтарға жасаған шолу. Апта басынан бері ресей рублінің нарықтағы бағамы құбылып тұр. Ресейдегі рубльдің құлдырауы біздің аймаққа да өз әсерін тигізбей қоймады. Ақша айырбастау пункттерінде қазір рубль жоқтың қасы. Бұл кезең қай уақытқа дейін созылмақ? Ресейдегі жағдайды айтпағанда, өңірдегі ақша айырбастау пункттер мен банктерде қазір аласапыран тірлік. Рубльдің құлдырауына байланысты кей банктер мен ақша айырбастау орталықтарында рубль азайған болса, кейбірінде тіптен жоқ. Өйткені тұрғындар осы кезеңді пайдаланып сағаттап кезекте тұрып рубльді сатып алуда. Алайда мамандар алдағы күндері рубль бағасы өз орнына келмек деп сендіріп, салымшылар назарына банкке қаражатты әртүрлі валютада сақтауға кеңес береді. Ал сарапшылар рубльдің құлдырауын келішіндегі жағдаймен емес, сыртқы себептермен деп түсіндіріп отыр. Халыққа жол тартқан халықтық IPO мемлекеттік бағдарламасының екінші кезеңі басталды. Осы тұрғыда бағдарламаға қалай қатысуға болатындығын түсіндіру мақсатында бақ өкілдерімен брифинг өткізілген болатын. IPO қандай да бір компанияның акцияларын бастапқы қоғамдық сатып алуға ұсынысы. Биылғы жылдың күз мезгілінен бастап халықтық IPO бағдарламасына Кигок компаниясы өз акцияларын шығаруды жоспарлап отыр. Халықтық IPO бағдарламасына Қазақстан Республикасы азаматтарының қатысу үрдісін барынша оңайлатып, қолжетімділікті арттыру мақсатында Фридон Финанс компаниясы брокерлік қызмет көрсетудің толық кешенін ұсынбақ. Естеріңізге сала кетейік, толықтай мағлұмат алғыларыңыз келсе, аталмыш компанияның жаңадан ашылған Евразия даңғылы 35-2 мекен жайындағы кеңсесіне жолығуларыңызға болады. Орал қаласының тұрғындары несие алар кезде құжаттармен дұрыс таныспаудың салдарынан шығынға батуда. Келісімшарттың тармақтарымен толық таныспай қол қоюдың соңы жақсылыққа орындырмайды. Бұл туралы Батыс Қазақстан облысы ұлттық банк филиалы ғимаратында арнайы мамандармен кеңінен талқыланды. Бұл жиынның өткізілуіне елбасы Назарбаев жақында ғана халыққа жолдауында несие мәселесін одан орын алған қарыздарды өтеуді қолға алу туралы тапсырмасы да түрткі болған сыңайлы. Кездесуде партия мүшелері, банк және қоғамдық ұйымдардың өкілдері
аймақтарымыздағы екінші деңгейлі банктердің қызметтерін қатаң сынға алды. Олардың пайымдауынша, үкімет еліміздегі барлық екінші деңгейлі банктерге олардың дамуы үшін жыл сайын қомақты қаражат бөлуде. Алайда соған қарамастан банк өкілдері халықтың жағдайын ескермей, барлық талаптарды қатаңдатып тастаған. Батыс Қазақстан облысы ұлттық банк филиалы директорының міндетін атқарушы Ғалия Сатыбалдина ұлттық банктің негізгі қызметтерінің бірі қаржылық бөлім тұтынушылардың құқығын қорғап, оларға сауаттылықты үйрету. Өкінішке орай, көптеген тұрғындар банктерден дұрыс несие алуды білмейді деп қапаланады. Ғалия ханым сондай-ақ несие алудың түрлі бағыттары барын айтып, бұл үрдіске мұқият келуді сұрады. Қандай да бір түсініксіз жағдайлар болса, ұлттық банк кеңес беруге дайын екендігін де атап өтті. Құрметті телекөрермендер, апта ішіндегі экономикалық жаңалықтарға жасаған шолуымыз тәмамдалды. Алдағы күндері амандық пен жүздескенше. Қаланы қалатандыратын көпқабатты баспаналар болса, сол көпқабатты баспаналарда тұратын тұрғындарға жедел саттан жағдай жасалмаса, 10-шы қабатта тұрсаңда баспанаңның құны қанша. Бұны да сол үйде тұратын адам ғана ұғын алса. Бүгінде қаламызда барлығы 358 жедел саты болса, оның қызметсіз қаңтарылып тұрғандар қанша. Жедел сатылардың көбісінің тозығы жеткен, заманы өткен. Ал есеппен қарар болсақ, бір заманауи жаңа жедел сатының құны және оны орнату жұмысы барлығы 7 миллион теңгені құрайды, ал бұндай қаржыны қара халық қалтасынан қайтып жинайды. Тақырыпты толығырақ тілшіміз тарқатады. Жедел саты арзан дүние емес, ал оның байырғы шахталарға жарайтын түрін табудың өзі қиынның қиыны. Мәселен, бір жедел сатының құны 3 миллион теңгені құрайтын болса, ал оның жобалық жұмысымен 6,5-7 миллион теңге қаражат жұмсалатын көрінеді. Бүгінде қаламыздағы көпқабатты үйдің тұрғындары Қазақстан Республикасының тұрғын үй қатынастары заңына сәйкес жолаушы жедел сатысын өз қалталарынан жөндеп ортақ мүлікті күтіп ұстауға міндетті. Қаламыз ескі болғандықтан аталған лифтер ескіріп қалған. Қазір уақытта жаңа аталған лифтерді ауыстыру бойынша олардың барлығы заң бойынша Қазақстан Республикасы тұрғын үй қатынастары туралы заңына сәйкес жолаушы лифтлері тұрғындар өздері қызмет көрсетіп, өздері күтіп ұстау керек. 2012-де аталған бағдарлама бойынша қаламызда 2 жолаушы лифтісі ауыстырылды. Бұл Құрманғазы 33-ші үйде және Әлия Молдақұлы көшесі 9-ші үйде ауыстырылды. Және биыл осы ағымдағы жылы тағы да 3 үйді үшейдің жолаушы лифтін ауыстыру бойынша жұмыстар басталып кетті. Негізі Орал қаласында 58 жолаушы жедел сатысы жаңалауды талап етеді. Осы ретте 2012 жылы тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жаңғырту бағдарламасы арқылы 2 жолаушы жедел сатысы жаңаланған болса, ал биылғы жылы 4 жедел саты ауыстырылу үстінде. Ал Жуков көшесіндегі 1-1 9 қабатты үйдің тұрғындары бір кіреберістің жедел сатысын өз күштерімен ауыстырған болса, аталған үйдің 2-ші кіреберіс тұрғындары жедел саты ауыстыруда тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жаңғырту бағдарламасына жүгінбек. Не работает уже больше года. Бір жылдан асты жедел саты жұмыс жасамайды. Тұрғындардың келісімен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық жаңғырту бағдарламасы арқылы жедел сатыны жаңалауға тұрғын үй коммуналдық шаруашылық мекемесіне құжаттарды апардым. 14-ші қазан күні смета жасаймыз деген. Жедел саты құны 6,5 теңгеге бағаланып отыр. Тұрғындардың барлығы жаңа жедел сатыға келісімдерін берді. Негізінен осы жедел саты қызметін 25 жыл бойына Орал Лифс мекемесі іске асырып келеді. Мекеме басшысының берген мәліметіне сәйкес, олар жедел саты құрылғысының техникалық түзетулерін өз жауапкершілігіне алатын болса, жедел сатыға тұрғындардың өздері жауапты көрінеді. Айтпақшы, жедел сатыны жаңалауда кепілдік 2 жылға берілетінін де айта кеткен жөн. По закону, значит, сами жильцы должны выбрать. Жедел сатыны тұрғындар уақытылы жөндеп тұрулары шарт. Себебі жедел саты адам секілді күтімді талап етеді. Ал жедел сатыны жөндеу мен жаңалауда негізі тұрғындар заң бойынша жиналыс арқылы мекемені өздері таңдап келісім шартқа отырады. Содан кейін ғана өз қалталарынан төлеу немесе арнайы мемлекеттік бағдарламаға жүгінуді таңдайды. 6,5-7 миллион теңгеге бағаланатын жедел сатыдан өзге тұрғындар күнделікті жедел саты қызметіне, сондай-ақ жұмсалатын электроқуат көзіне де ақы төлеулері шарт. Ақбота Болатқызы, Дәурен Дүйсенбиев, Александр Грабров, ТДК 42 телеарнасы. Шыны керек, шаһарымыздағы көптеген көпқабатты баспаналарға жедел сат орнату немесе балалар алаңқайына ойнату үшін бюджеттен қаржы бөлінуін күтіп отырған тұрғындар көп. Мемлекет мұндай мүмкіндікті жасамаса көмектігін береді. Әрине, әр үйге бұндай балалар алаңқайын салу, жедел сат орнату мемлекетке мүмкін болмағанмен, жомарт жандар өздері қолда барымен балалар игілігі үшін күшін біріктіріп, қалталарынан қаржы бөліп алаңқай орнатса, онысы балаларға бақыт болып жатса, ол игілікті адамнан қайтпағанмен Алладан қайтса қайырлы іс. Арамызда айтқанымыздай, жомарт жандардың жәрдемімен жасалған да бар жұмыс.
оның кім екенін біз айтпай ақ қояйық атын, осы аптада соның бірімен біздің тілшіміз Айдос Мәлігіл танысып қайтқан болатын. Ал Айдос, балалар алаңқайын орнатқан Жомартжан кім болды екен? Рахмет, Жандос. Әр аптаның айшықты ақиқатын ашып айтатын Жандос Хамзаның апта бағдарламасын асыға күтетін ардақтағайын. Елбасының аулаларды абаттандыру бағдарламасы бойынша қаламыздағы бірнеше аулалар жаңартылып келеді. Ал біздің айтпағымыз қаладан шалғай жатқан Тасқала ауданындағы қуанышты жағдаймен бөлісу. Аудан тұрғындары жаңадан салынған балалар алаңқайының ашылғанына қуанышты. Өйткені бұл өңірде бұрын-соңды бөбектер ойнайтын алаң атымен болмаған екен. Назар аударайық. Көңілдің гүлі көздің нұры балаларға қуаныш сыйлау әр азаматтың міндеті. Сондай азаматтар Тасқала ауданында ескірген саябақтың орнына жаңадан балалар алаңқайын салдырып берді. Көптен күткен бұл алаң аудан тұрғындарын қуанышқа кенелтті. Әкімдіктің жанынан ашылған балалар алаңқайы аудан көркіне де сән беріп тұр. Тасқалада тек қана осындай турнирлер көмектесетін демеушілер, соның ішінде Асқар Серікұлы Мерғалиев, облыстық маслихатының депутаты, өзіміздің Тасқаладан келіп, Тасқала өңірінен сайланған депутатымыз. Ол өз еркімен биыл Тасқалаға бала баша ойнайтын алаң өз еркімен осы Тасқаланың ішінде, акиматтың алдында, парктың ішінде өзі салып кетті. Ол енді тасқалалықтардың жері өрлей берсін, сол себептен өз ниетімен алып келген осындай құрметі. Жаңа алаңқайда әткеншектер, сырғанақ, өрмелеуш, төбесі жабылған ойын құрылғылары орнатылған. Ойын алаңы түрлі түсті сырлармен әсемделіп, безендіріліп, балалар ойнайтын алаңға құм төгілген. Балаларының бос уақытында жаңа саябақта ойнауларына мүмкіндік туғанына аудан тұрғындары да разы. Ал енді біздің ауданымызға осы көптен бері керек болып жүрген, жаңа балдарға қажет болып жүрген балалар алаңқайлы биыл салынып, осы өз балдардың қолданысына жетіп жатыр. Балдардың игілігіне енді осы алаңқайды салуына атсалысқан, өз үлесін қосқан жергілікті депутатымыз Мерғалиев Асқар Серікұлына үлкен алғысымыз шексіз. Енді жақсы алаңқай, балдар бос уақытында келіп ойнап жатады. Түсте келсек те, таңертең өтсек те, түс қайта өтсек те өте қуаныштымыз енді. Балаларды қуанышқа кенелтетін осындай игі жұмыстар атқарыла берсін. Өңірімізде салынып жатырған жаңа нысандар елбасының халықтың әл-ауқатын жақсарту жөніндегі тапсырмасының орындалуы деп білеміз. Айдос Мәлігұлы, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК42 телеарнасы. Оралдық Art Dance би студиясы елордада өткен республикалық байқауда бірінші орынды қанжығасына байлады. Би студиясының жетекшісі Динара Мерғалиева бұл соңғы жеңісіміз емес, әлі де талай асуларды аламыз деп сенеді өзінің жас бишілеріне. Елордада өткен республикалық Баян Сұлу байқауында жас жетекшілер хореография және ән айту өнерін ортаға салды. Соның ішінде алдыңғы орынға озып шыққан біздің жерлестеріміздің жеңісі жайында астаналық тілшіміз баяндайды. Оралдық Art Dance би студиясы бұл байқауға 3 ай дайындалған. Тіпті байқау алдында би тобының жетекшісі Динара Мерғалиеваның қобалжығанын да байқадық. Бишілерін сахнаға шыққанша жаттықтырып жатты. Айтулы сәт туғанда оралдық жас бишілер Астананың сахнасында өз өнерлерін кәсіпқой түрде орындап, 2 бірдей номинация бойынша жүлделі орынға ие болды. Хореография және халық биі. Сцену приглашаются гости из Уральска. Студия танца Art Dance. Танцем Тоска. Встречаем! Батыс Қазақстанның атын шығарған би тобының елордаға 14 жас бишісі келіп өнер көрсетті. Мұң бұралып бидің ең қиын қимылдарын нақышына келтіріп көрсеткен бишілер қауымының бұл көрінісі көрерменнің көңілінен шығып ақ жатты. Лауреат первой степени. Балет өнерінің шебері Динара Мерғалиева Art Dance би студиясын осыдан 2,5 жыл бұрын ашып, оралдық жас таланттарды балет өнеріне баулып жүр. Әрине, ұстаздың қуанышында шек жоқ. У нас направление современная хореография. Бізде қазіргі заман талабына сай аралас хореография. Екінші көрсеткен көрінісіміз испан тангосы болды. Әділқазылар алқасына қатты ұнады. Нәтижесінде біз жеңіске жеттік. Ал жүлделі орынды қанжығасына байлаған жас бишілердің қуанышында шек жоқ. Бізде осы Art Dance-тің атағын ашып, Оралдың атынан осы конкурсқа келдік.
Және де өзіміздің менгерушісі Миргалиева Динарын Нұржан қызын шексіз құттықтаймыз. Ол бізді жаттықтырып, еңбегін төгіп бізге көмектесті. Бізді де алда осы республикалық конкурстан кейін тағы да сахнаға шығып, өнерімізді көрсетеміз деп үміттенемін. Қазіргі заман талабына сай хореография батыста 20-шы жылдар бастау алғанды. Бұл балеттің жаңа түрі ретінде көрермен көңілінен шығып ақ жүр. Осы өнерді паш еткен оралдық жас бишілердің талантын әділ қазылар алқасы да жоғары бағалап отыр. Мен өте ерекше көңілмен қарадым, себебі өздерінің номерлары маған ұнады, сахнаға шығуы, өздерінің ұстанымы және де алдын ала бірнеше уақыттың дайындалығы көрініп тұр. Негерек сонау батыс өңірінен еліміздің елордасына барып жемісті жеңіске жеткен жас бишілеріміз үйлеріне үлкен қуанышпен, мақтанышпен оралды. Қысқа уақыт ішінде Art Dance B студиясы өңірдің талай байқауларына қатысып танымал болды. Ал республикалық байқаудағы бұл жеңісіміз соңғы емес, әлі талай асуларды аламыз, дейді Динара Мерғалиева. Әсел Мәбілдинова, Ғайнзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Мінекей, құрметті телекөрермендер, осымен бұл апталық күндерімізде күндізбеден жырақ қалып, бізде әрқилы оқиғалардың себебі мен салдарын сұрақ қалып, қажет жерінде сынап талдық. Ендеше осы жерден тұрақталық, келер апта тек жағымды жаңалық қаралық. Жүргізушілерге киім ұсынған Сити Центр сауда ойын орталығы, Купер және Промот бутиктері.